Сәлем, достар. Бүгін біз не ойнайтын боламыз? Мынандай. Достар. Мынау бір рет шығып кетті ғой мынау немене? Опа. Біз бүгін паркур ойнайтын боламыз. Қанша дегенмен паркур ойнамадық қой енді. Бай, мына жақта ең соңғы мен бар. Достар, мына музыка нервқа тиіп тұр. Музыканы қалай өшіруге болады? Давай осылай өшірсек музыканы, достар. Әйтпесе мына музыка нервқа тиіп тұр. Содан кейін достар, каналға подписаться етіп, лайк басып кетіңіздер, босаған болса көріп отырмай. Біріншіден, көрмей тұрып, лайк пен подписаться істеп қойыңыздар. Ой, ебаның ортасы тесік қой. Еще қойны. Не? Еба жерге қойын деп қалдым. Мынандай көк болғанымен. Ойбай. Мына жақта бір шар тұр ғой, мынандай атын қолым. Қалай еді? Ой, секіре бермес, блин. Қай жолға келгеніміздің саны жоқ қой мына жақта, достар. Ой, секіре беремін. Так, мына жақтан былай секіреміз, былай дейді. Мен нуб емеспін. Паркурды өтіп көргенмін. Бай. Бідін. Осы жақта барда мен не горка деп ойлап қалғанмын, осы бар. Мынандай суреттер радужный. Так. Опа. Оп. Міне асамыз қазір. Астында біреу шығып тұр. Ну, может, маған мынандай запрос друзья тастап тұрған шығар. Қалай айтады? Запрос друзья ма, білмеймін, екеуінің бірі осы. Короче, мен запрос, мен друзья деймін. Друзья тастаған ба біреу? Ну, бағанағындай ғой. Так, қайсысына өтеміз? Маған көк ұнайды, көк түс. Сол жақта не сарыны барайық. Достар, мына жақта мың қырық бес па? Жасыл вообще ұнамайды. Ну ладно, кетіп қалдым. О, о. Ойбай, о. Хопа. Хопа. Хоп. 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 Ойбай, X қосу, X қосу, алуға X, ойбай, мындай көбейту қосу. Всё. Бананы асайын деп қалдым ғой, блин, алуға еді. Достар, біз ас аламыз. Қаншасы анандай 16 сондайларға келуге сан жоқ па? Мыналар донат бар екен, бірақ та менде жатақ донат. Достар, мен осы киіміме мән бермеңіздерші, пожалуйста. Негізі қыз болдым ғой менің. Аселка деген қыз ғой енді аты. Сондықтан мән бермеңіздер. Қыз киінген жоқ неме бар донаттілер. Зато мен нағыз ыз кеттім. О-о, немене? Хоп. Мынаны алып тастайықшы, мынаны алып тастауға экстра біз мешать етіп тұр. Секіріп қояйық. Мына жақта секіруге болмайды ғой. Бәрібір ма? Мынандай, бірақ та мынандай. Мына жақта секір. Ой, қуа алмаймыз ғой мына жақтан. Бірақ та 5 сағаттамыз ғой. Секірмесек. Лестница. Но мен не ғой, анандай Мариям деген сестренкам. Достар, уже сәл жер қалыптық. Мына жақтан көруге болады. Міне, хопа. Үміт үзбедім. Бүгін мен сыныптастарыммен киноға барып келдік, күшті болды. Достар, озып кеттім. Нағыз озып кеттіміз. Бағана қыздар мынау былай өте салайық. Аналардан почти озып кетті уже. Аналар не істеп отыр? И вообще. Артқа қарамай қояйық, әйтпесе олар озып кететін сияқты. Еба, мына жақта көзім ұрып кетті ғой. Так. Артыма қарамай. Қарама. Ойбай. Еба, қуайын деп қалдық қой. Артынан қарама, артынан қарама. Чуть-чуть қараң деп тұр артқа. Бірақ та ана жетіп алды ғой маған. Чуть-чуть болғанда. Қайсысын іздейміз? Достар, мынау мынау екен. Тағы да. Ой. Почти ана ұрысып кеттім. Церковьге келемін ба? Ойбай, аналар күшті ғой. Мынау донаттар еще. Осы мен қайдан алады дейсіздер ма анандай донаттарды? Достар, анандай бір ойын бар ше, донат алады. Ой, анау жоқ қой артта. Бірақ та қарамау керек. Мыналар жетіп қалайын деп қалыпты. Ой, секірмесе, неге үшін секіре бересің деген сұрақтар қоймаңыздар. Но просто так, ну, озып кететін деп ойлаймын. Хоп, хоп, хоп. Достар, сіздер айтасыздар, сіздер көп айтасыздар ма? О май, басынан бастамаймыз. Басынан бастаймыз ба? О, басынан бастамайды. Ой, ана бала шығып кетті, рас. Зато мен одан озып кеттім, бірақ та бір қыз маған жетейін деп қалыпты. Немене жоқ, донатерлер көп па, бірақ та нубтар көп екен. Мына донатерлердің арасында мен ғой. Скинмен қарап. Ну, бірақ та мен байқадым, ол скин алып қойған ғой, 60 донатқа. И мен қыз скин алатын едім. Жарайды, осы мен 7-ақ донат бар, 7-ақ донатқа не келеді? Алматыда жол жоқ, Астанада жол жоқ, сені іздедім, үмітімді үзбедім. Ана қыз озып кетті, болды ғой. Менің тәртібім өтті міне қаптым ғой. Менікі мынау паркурда осу ғой. Достар, ең соңына жетейік па? Уже чуть-чуть өтіп кеттік. Ой, дыдын, дыдын, дыдын. Не үшін ауыл жоқ мына жақта? Ойбай, ауыл кайф. 20 қосу 20, қосу 20, 20 қосылған 20, 40, 40 қосылған 20, 60 қосылған 7, 6, 7, иси, мазеси. Так, достар, 32 деген бар ғой. 10 қосу 10, қосу 10. Қанша болды? Онға онды қосасың 20, қосу 20 қосасың онды, 30, 30-ға қосасың 2, 32 деген шықты ғой. Так. Ой, секірмей қояйықшы, почти. Бағанағы жерге келеміз. Ой, блин. Ой, достар, мен қуатайын деп кеттім ғой. Ну, бірақ та басынан бастаймын. Ол не болса, білмеймін мен. Ойбай, мына жақта секіру керек. Ойбай, бай, бай. Ой, мына жақта арасы бар. Ашық емес екен ғой. Так. Достар, мен қазір бір жаққа барайын деп тұрмын. Ну, Roblox емес, үйде. И мен қазір кетіп қалайын десем, мыналар мені озып кететін деп ойлап тұрмын. Ой, секірмеш, блин, секіруді көремін болдым. Алматыда жол. Еба, мына жақта мына екі адам жетейін деп қалыпты ғой. Мына жақта бір адамдар жүр екен. Ну ладно. Екі адам. Бар ма? Достар, біз жетеміз ба ол жинаған? Достар, бізге аз-ақ қана қалып қалыпты ғой. Ну, почти, мынау 50 минут болатын сияқты. Или мынау бір сағат болды. Меніңше бір сағат или 50 минут. Ы-ы. Мына жерге қуаған. Жаман болып кетті ғой. Бағанағы мынау қыз вообще ана қыздан озып кетті ғой. Точно, мына қыздың енді маған жетіп қалайын деп қалыпты. Ай, ана донеттерлер. Донателло ұнамайды маған. Ну, ұнайды маған, бірақ ну анандай паркурда озып кететін ше. Айта алмаймын енді. О, опана, изи. Қазір арасына изи деген өлең қоямын. Ну, бағана ғой. Мен немене қайтадан артқа қайтып жатырмын ба? Ну, тоже бағанағындай. Ну, тоже мына сурет бағанағындай. Хе-хе-хе. Бағанағы шықты. Е, ана жақта ең басында адамдар деген. Айта алмаймын, 1045 адамдар ғой. Донатель бар екен ғой мына жақта. Қалай мыналар скин ауыстырып жатыр ма? Мына жақтан мен де скин істеп алайын. Ол скин ғой. Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Достар, ура. Түсіндім мен. А жоқ, мынау екен. Анау өлейін деп тұр ғой, почти. Соңға шейін жетеміз. Достар, мынау чуть-чуть азық қана қалыпты. По-моему, мен мынаны чуть-чутты 40 минут деп ойлаймын. Ойбай. Өйткені мына жақта барда көп қой. Ойбай. Мына жақта бір қыз тұр екен. Енді ол кете ма не? Пытық десек, ой. Өзіміз құлап кетпейік қой деп отырғанда. Енді мына балаға жету керек, чуть-чуть қып жетуге. Одан басқа өлең. Амина папаны буя это красы. Ам достар, маған ұнайтын есімді айтайын ба? Маған ұнайтын есім Асылым, өз атым ғой. И екінші орында маған ұнайтын есім Шырайлым деген ұнайды. Есім, сондай есім ұнайды. И маған содан кейін маған Амина деген ат ұнайды. Амина папаны буя это красы. Кім шығарған осы білмеймін кім. Амина папына буя это красы. Амина папына ба ой Камина с Амина ма Камина ма білмеймін. Амина с папына ба буя это красы. Опа. Қоша ханым екінші кругта келе жатыр. Давай, давай. Шоу болып жатыр қой біз. Қоша ханым екінші кругта келе жатыр. Давай, давай. Мен мендердің 100% білем бар ғой. Бар бізде. О, достар, жақын қалдық. Мына қыз маған жетпейді по-любому. Но жетеді ана қыз. И вот. Мяу, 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 мяу болады ғой ана қыз. Мына қыз, мына қыз бар ғой. Е, Қоша ханым екінші кругта келе жатыр. Давай, давай. What the fuck? Человек паук тұр ғой ана жақта. Ей. Ой. О-о. Өзі өткізіп жібердім мен. Давай қызылдарды баспаймыз. Ана қызыл, ой, білмеймін. Мынау сары, көк, сары, көк. Оны алып кеттік. Ойбай. Бош ете қалды. Басым бош ете қызыл. Так, мына жақта көктерін баспаймыз. О-о. Ой, ой, достар, мына өзім өткізе ма? Мынандай шығып кете береді, мынадай шықты. А? Ну, құласаң күшті екен ғой өзі. Достар, біз ұтамыз қазір. Жақын қалды. Урам. Ну, почти аз-ақ қана оны. Мынау болғанын көрдім мен. Мынаған барамыз. А, все, түсіндім. Короче, былай, былай, былай болды ғой. Достар, негізі мен мына ойынды екі рет ойнағанмын. Вот көремін бүгін. Или ол емес, білмеймін, әйтеуір келіп тұр шайқас. Алматыда жоқ, Астанада жоқ. Хотя бы кинода 4 дегенге барғанбыз. Сондай киноға. Осындай сондай киноға барғанбыз, короче. Достар, мына секіргеннен ба тез. Ойбай, а, оу. Бұны қалай өтемін деп ойлап кеттім ғой. Мына анандай өлтіреді. Типа сондай. А, достар, болсам болса көріп отырмай лайк пен подписаться басып кеттіңіздер, сосын бірақ көріңіздер. Мен көріп отырамын, кім подписаться етеді, мен сендерге де подписать етемін. Подписаться етем. Достар, мен негізі қалай блогер болдым айтайын ба? Қалай блогер болғым келді айт. Достар! Қолыммен құттықтадым. Еба, мына жақ кайф қой. Ой, мына жиырма бес емес, 150 керек маған. Ойбай. Ну ладно, 50 керек маған. Біз қазір қуа кетті, қайтадан бастап отырмын. Ну, брикс, брикс ба, сондай ғой. А, не хочу. Түрін не хочу. Мен өзімде краш түрім ғой. О, футбол. Опа. Ойнамаймын мен. Ойнамаймын. А? What the fuck? Секіре аламыз. Мына жақта. Ол, опа, кеттік, кеттік. Міне? А, жоқ, мына ойынға кететін бе? Типа. Ладно. Хоп. Еба, шарттың ішінде. Мен тауып деп отырамын. Достар, аңғарыңыздар. Ойнап отырып қой. Еба, рахат қой мына жақ. Мыналардың бәрін ойнап кетейін, сосын бірақ қайтамын мен үйге. Еба, ең үстіне шықтық қой. Еба. Ең үстін көре аламыз. Мынау күшті ғой, достар. Тағы да айналамын мен. Деп. Білет ойланды. Тағы да айналамын. Ей, а, түспеген мынау, тоқтаймын. Қалай? Кайф күшті екен. Бірақ та тез айналса күшті еді. Тоқтап қалып, анандай болып жүрмесін. Қарасаңдаршы, еба. Мынау арман ғой, бірақ та бар ғой біз жақта. Ал қой түсейік, ал құдағай. Айналып ақша беріп қойдым. Еба. Не хочу болды. Ей, болды қошаққаным. Еба. Немене бар жақ Roblox суретін қояйық, чё? Так. Сағат қанша болды? Дын, дынырын, дын, дын, дынырын, дынырын, дынырын. Достар, ал біз мынаны ашып көреміз. Арманымыз орындалды. Меш бензинеріндегі адамдар тауып алайық. Тауып адамдар. Ойбай. Спокойно. Достар, вот. Ал, достар, сау. Осымен біздің видеомыз бітті. Я осы күшті болған деп ойлаймын. Сіздермен болған мен, Асёка Kz. Мен қазір мынаны өшіремін. Қазір, достар.